Сәлеметсіздер ме, білім алушылар? Бүгінгі сабақ ғалам, жер, адам бөлімінің тіршілік ету жағдайлары тақырыбына арналады. Сабақтың оқу мақсаты – тіршілік етуге қажетті жағдайларды анықтау. Тіршілік – табиғаттың аса күрделі құбылыстарының бірі, тіпті ең күрделі құбылысы болып табылады. Ғалымдар жердегі тіршілік 3,5 миллиард жыл бұрын пайда болғанын дәлелдеді. Және ең ежелгі ағзаларының бірі археобактериялар болып табылады. Қызықты мәлімет. Білесіздер ме, балалар? Ең ертедегі бір жасушалы ағзалар Варавоннан Австралияда табылған. Ұзақтығы бұдан 3,5 миллиард жылмен белгіленген. Және Анфервахтан оңтүстік Африкада табылған. Бұдан 3,4 миллиард жылмен белгіленген. Бұл цианобактериялар жасушасының қабығы қазіргі заманғы формаларға ұқсас. Біздің планетамызда тіршілік ету үшін тірі ағзаларға қажетті жағдайлар болу керек. Олар сұйық күйіндегі су, оттегі, күн сәулесі, көмір қышқыл газы, минералды тұздар, белгілі бір температура. Тірі ағзаға қажетті жағдайлар деп, тек сол ағза үшін алмастыруға келмейтін табиғи ортаның элементтерін айтады. Балалар, жердегі тіршіліктің пайда болуы мен дамуындағы судың рөлі қандай? Жауаптарыңды түсіндіріңдер. Жерде тіршіліктің пайда болуы мен дамуында тірі ағзалардың химиялық құрамында, климат пен ауа райының қалыптасуында судың маңызы зор. Алғашқы тіршілік иелері сулы ортада қалыптасқан. Тірі ағзалардың құрамында басқа заттарға қарағанда судың мөлшері көп болады. Сусыз тіршілік жоқ. Бұл оның ерекше қасиеттеріне байланысты. Жылу сыйымдылығы жоғары, жақсы еріткіш, қатқанда көлемін ұлғайтады және үш агрегаттық күйі бар. Оттегі жер бетіндегі көптеген тірі ағзалардың тыныс алуын қамтамасыз етеді. Оттегі ауада, суда, топырақта да болады. Тіршілік үшін күннің маңызы зор. Күн біздің планетада болатын табиғи процестердің басты қозғалтқышы, энергия көзі. Күн сәулесінің әсерінен және атмосфералық қысымның төмендеуінен жер бетінде туман, жаңбыр, бұршақ және дауыл сияқты табиғи құбылыстар пайда болады екен. Күн жерге жарық және жылу береді. Сонымен қатар күннен бөлінген ультрагольден сәулелері атмосферадағы шаң мен түтіннің бөлшектерін жояды. Д дәрумені өндіреді. Көмір қышқыл газы өсімдіктерде жүретін күрделі процесс фотосинтез үшін маңызы зор. Көмір қышқыл газы органикалық заттардың шыруы мен жануы кезінде пайда болады. Жануарлар мен өсімдіктер тыныс алған кезде бөлінеді. Кез келген тірі ағза өзін айнала қоршаған табиғи ортамен тығыз байланыста ғана өмір сүре алады. Олар топырақ, су, минералды заттар, жер бедері және әртүрлі атмосфералық құбылыстар. Табиғи ортаның компоненттері тірі ағзаларға оң немесе теріс әсер етуі мүмкін. Сондықтан әрбір ағзаның өзіне ғана қолайлы ортасы немесе мекені болуы тиіс. Тіршілік ортасы дегеніміз тірі ағзаның өсіп көбеюіне, тіршілігіне, дамуы мен таралуына әсер ететін қоршаған орта компоненттерінің жиынтығы. Сонымен тірі ағзалардың тіршілік ортасын су, құрлық ауа, топырақ және ағза. Су тіршілік ортасы. Су көптеген ағзалар үшін ең қолайлы орта болып саналады. Суда тіршілік етуге бейімделген ағзалар тобы гидробионттар, грекше гидро су, бионтос тіршілік ететін деп аталады. Олар судың түрлі қабаттарында тіршілік етуге бейімделген. Гидробионттар дүниежүзілік мұхиттарда, жер асты суларында, құрлықтағы су айдындарында кеңінен таралған. Су айдындарында түрлі тіршілік ортасын ажыратады. Оның бірі судың қалың қабаты. Бұл қабатта тіршілік ететін ағзаларды пелагостар деп атайды.
Екіншісі – су түбі. Мұнда тіршілік ететін ағзалар бентостар деп аталады. Мысалы, теңіз жұлдызы – губкалар. Судың беткі қабатында судың ағысымен қалқып жүріп тіршілік ететін ұсақ ағзаларды планктондар деп атайды. Мысалы, дафния – қарапайымдылар. Судың түрлі қабаттарында белсенді түрде жүзіп жүріп тіршілік ететін ірі ағзаларды нектондар деп атайды. Мысалы, сегіз аяқтар, балықтар. Құрылып ауа тіршілік ортасы. Бұл табиғи тіршілік ортасы атмосфералық ауаның көп болуымен ерекшеленеді. Сондықтан да бұл ортада тіршілік ететін ағзалар аэробионттар деп аталады. Бұл ортада ағзалардың тіршілігі үшін температура, ылғалдылық, жер бедері, жел, жыл маусымдарының алмасып тұруы негізгі рөл атқарады. Құрлықта тіршілік етуге бейімделген ағзаларды терробионттар деп атайды. Топырақ тіршілік ортасы. Топырақ құрлықтың беткі қабаты. Топырақ ұзақ уақыттар ішінде өтілген тау жыныстары мен тірі ағзалардың шіріген қалдықтарының қосылуынан пайда болған. Топырақтың беткі қабатында органикалық заттарды ыдыратушы ұсақ ағзалар, бактериялар, саңырауқұлақтар, құрттар және тағы басқалары тіршілік етеді. Топырақ борпылдақ құралымды болып келеді. Топырақ көптеген ағзалардың тіршілігі үшін өте қолайлы орта. Топырақта тіршілік ететін ағзаларды педобионттар деп атайды. Ағза тіршілік ортасы. Бір ағзаны екінші бір ағза тіршілік ортасы ретінде пайдалану табиғатта кеңінен таралған. Табиғатта кездесетін әрбір түрдің өзіне тән паразиті болады. Организмның тіршілік орта ретінде қолайсыз факторларына оттек пен жарықтың жетіспеушілігін, тіршілік кеңістігінің шектеулілігін және тағы басқаларды атауға болады. Организмды тіршілік ортасы ретінде пайдаланатын ағзалар тобын эндобионттар деп атайды. Оларды тіршілік ету ерекшеліктеріне сәйкес паразиттер, симбионттар және тағы басқалар деп бөледі. Жеке жұмыс. Кім қайда тіршілік етеді? Балалар, берілген тірі ағзаларды тіршілік ету ортасына қарай ажыратып жазыңыздар. Кестені толтырыңыз. Сонымен балалар, бүгінгі сабақта біздің қаламшарымызда тіршілік ету үшін тірі ағзаларға қажетті жағдайларды анықтадық. Әрбір ағзаның өзіне ғана қолайлы тіршілік ортасын сипаттап, экологиялық топтармен таныс болдық. Олай болса, сабағымызды бекіту мақсатында мына тапсырманы орындаңдар. Суретте өсімдік жылдың әр түрлі мезгілінде көрсетілген. Өсімдіктің өсуі мен дамуын және тіршілік ету үшін қажетті жағдайларды сипаттаңыз.